Ben Dikçok Konutlar İşler Bayan Bey Sultan Bey Rumuna verilir. Жаңа мектеп қаланың іргесіндегі Достық шағын ауданында ашылды. Елді мекендегі жаңа құрылыс бөлігіндегі тұрғындар үшін бұл көптен күткен қуаныш. Өңір халқының қуанышымен бөлісуге аудан әкімдігі қалалық білім басқармасының басшысы келген. Бұған дейін осы жерден 5 километр қашықтықта орналасқан Достық елді мекеніндегі мектепке қатынап оқитын қала әкімінің кездесуінде, басқа да кездесулерде халықтың тарапынан осы мектеп салып беруін сұранған өтініштер өте көп келіп түсетін. Дәл осы өтінішке байланысты осы жеке кәсіпкерлер немқұрайлы қарамай білім ордасын ашып отырғаны бізді қуантады. Жалпы балаларымыздың осындай ортада білім алуы, балаларға жасалып отырған мүмкіндік инвесторлар тарапынан арғы жалғасын табады деп ойлаймын. Дегенмен де осы бір жұмыстарымыздың нәтижесінде мемлекетіміздің де негізгі мақсаты әрбір балаға білім алуы үшін ыңғайлы ортаны қалыптастыру, ал ол ыңғайлы орта осы дәл осындай мақсаттармен жүзеге асырылуда. Айта кетейік, бұл білім ордасы жергілікті халықтың білім ордасына деген қажеттілігін толық өтей алмайды. Себебі Достық шағын ауданының бұл бөлігінде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының төңірегінде 500-ге жуық бала тұрады. Жеке инвестордың есебінен салынған бұл мектептің педагогтар құрамы жасақталып та қойған. Мектепке барар жолға жақын арада асфальт төселеді. Қосымша қоғамдық көліктер де бағытқа қосылады, деді Қаратау ауданының әкімі Рахымберді Мүлкеманов. Әкімнің сөзінше алдағы қыста ешқандай проблема болмауы тиіс. Өйткені жаңа мектепте дербес жылу жүйесі қарастырылған. Су, газ, электр жарығы барлығы бар, дейді аудан басшысы. Бүгінде ауданда 53 мектеп 2 бір ауысымда дәріс береді. Үшменде мектеп қазір бізде Қаратауда жоқ. Оған байланысты жаңағы қала әкімі бізге талап қойған, білім басқармасына да өтініш тастаған. Ендігі алдағы уақытта бір сменде оқуға мектептерді қамтамасыз етуге, екі смен емес, бір сменге. Сол бойынша бізде 100 мектеп 5 жылға жоспарға енгізілген, соның аясында қазір салынған мектептердің бәрі осы. Одан бөлек қосымша енді комфортты мектептер қазір ашылып отыр ғой, оны да қолға алып отыр. Шымкент қалалық білім басқармасының мәліметі бойынша былтыр шаһарда 25 мың бала бірінші сыныпқа қабылданса, биыл 28 мыңнан астам бала мектеп табалдырығын алғаш рет аттады. Ал Достық шағын ауданының тұрғындары Шымкент қалалық әкімдігіне талай рет мектеп қажет деп өтініш айтқан болатынбыз. Арада көп уақыт өтпей тілегіміз орындалды, дейді. Осы мектептен саналы білімді, жоғарғы білімді ұрпақтар тәрбиеленіп, тарыдай болып, кіремін, таудай болып шығамын деп мықты-мықты ұрпақ тәрбиелене берсін. Жылдың жылға Шымкенттің шалғай шетінде орналасқан шағын ауданда тұрғындар саны көбейіп келеді. Оның үстіне әрбір төртінші сәби күнгейде дүние есігін ашатынын ескерсек, мектеп тапшылығы туындауы заңдылықта. Айта кетейік, қалалық білім басқармасының мәліметіне сәйкес, ағымдағы жылы Шымкентте 41 мектеп пайдалануға берілген. Шынар Оразова, Ерлан Бексейітов, Ербол Қошаналиев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.